Алдағы 5 жыл ішінде шағын және орта кәсіпкерлер саны 4 миллионға жетеді. Ұлттық экономика министрі Руслан Дәленовтың болжамы осындай. Былтырдың өзінде бұл салада нәпақасын тауып жүргендер 3,3 миллионға жеткен. Оның 600 мыңы алматылықтар. Нұр-Сұлтанда 363 мың адам жеке кәсібін ашқан. Бизнеске бейім үздік үштікте Алматы облысы кіріп отыр. Мұнда өз кәсібін өрге домалатып отырған 253 мың азамат бар. Министрдің айтуынша, шағын кәсіптің көптеп ашылуы 2025 жылға қарай өндіріс көлемін 35 триллион теңгеге ұлғайтады. Нәтижесінде жалпы ішкі өнімдегі оның үлесі 35%-ға дейін жетеді. Осы мақсатқа қол жеткізу үшін арнайы реформалар қабылданбақ. Атап айтқанда, бизнеске арналған үкімет пен ақылды реттеу құралы іске қосылмақ. Шарттарды тіркеу рәсімін оңайлату, сондай-ақ қосымша құн салығын төлеушісін тіркеу рәсімі жылдамдатылады. Бизнесті тіркеу кезінде онлайн режимде банк шотын автомат түрде ашу көзделетін болады. Сондай-ақ жекелеген рәсімдер бойынша қайталанатын артық хабарламалар алып тасталады. Бизнес климаты жақсырту бойынша сегіз шаралар кешенін қабылдауды тездетіп, осы жылғы 1 маусымға дейін парламентте тиісті жұмыс жүргізу қажет. Ұлттық экономика министрлігі ағымдағы жылғы 1 шілдеге дейін бизнеске арналған үкімет жобасын іске асыру жұмысын аяқтасын. Бұл кәсіпкерлердің бірыңғай терезе арқылы мемлекеттік қолдау алу рәсімдерін жеңілдетеді.